Қайырлы таң, Хабар 24 арнасында жаңалықтар уақыты, студияда Қуанша Санқызы. Ақмола облысында көктемгі егіс науқанына дайындық қызу жүріп жатыр. Бұл аймақта 5,2 миллион гектар алқапқа дән себіледі. Қазіргі уақытта жергілікті диқандар техникаларын сайлап қойған, тыңайтқыш пен тұқымдар да әзірленген. Бұланды ауданына қарасты Капитоновка ауылының шаруалары егіс науқанына дайындықта аяқтап қалған. Десе де механизаторлар мен жүргізушілер күн сайын техникаларын тексеріп тұрады. Себебі көктемгі егіс науқанының басталуына санаулы күн қалды. Әр тұқымның өзінің белгілі бір мерзімі болады. Бұл ретте техникаға мән берген дұрыс. Олардың импортталған немесе ресейлік болғанына қарамастан жақсылап дайындалуы керек. Біз осыған көңіл бөлеміз, яғни күзгі орақ аяқталысымен техникаларды жөндеуге кірісеміз. Қыс бойы осы жұмыстар жалғасады. Қазіргі уақытта біздің техникалардың басым бөлігі дайын деуге болады. Егіс алқаптарында қысқы уақытта қар тоқтату жұмыстары жүргізілді. Бұл топырақтағы алғал қорын көбейтеді. Сонымен қатар құрғақшылықтың да алдын алады, дейді сала мамандары. Қар тоқтату жұмыстарының нәтижесі жақса, бұған қоса біз алқапқа фермадағы органикалық тыңайтқыштарды да төгеміз. Ол ылғалды жерге жақсы сіңеді. Сәйкесінше өнім көлеміне де әсер етеді. Көктемгі дала жұмыстарына 20 мыңға жуық техника жұмылдырылмақ. Жеңілдетілген бағада 73 мың тонна жана жағырмай бөлінген. Ал атқарушы билік өкілдері болса, барлық шаруаларға қолдау көрсетуге ниет білдіріп отыр. Тек субсидия түрінде шамамен 13 миллиард теңге қарастырылған, яғни пестицидтер мен гербицидтерге қайтарымсыз 9,1 миллиард теңге бөлінді. Тыңайтқышқа жеңілдетілген бағада 3,2 миллиард теңге бағытталды, ал 600 миллион теңге тұқымға бөлініп отыр. Ақмолалық диқандар биыл астықтың өнімділігін арттыруды көздейді. Осы бағытта 533 мыңнан астам арнайы тұқым дайындалған. Айта кетейін, елімізде өсірілетін бидайдың 25%-ы Ақмола облысы шаруаларының үлесінде. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, Хабар 24. Жамбыл облысында пайдаланылмай жатқан 202 мың гектар жер мемлекет меншігіне өтті. Бұл алқап бұған дейін 449 адамның иелігінде болған. Облыстық прокуратураның араласуынан соң жер сотқа жетпей қайтарылды. Соның арқасында жайылымның жетіспеушілігі ішінара шешіле бастады. Мәселен, былтыр ауыл тұрғындарына 700 мың гектарға жуық мал жаятын аумақ қажет болған. Бұл көрсеткіш 3 есе төмендеді. Мұның барлығы сенім маршруты іс-шарасы аясында қолға алынды. Жобаға сай облыс әкімі мен прокуроры аудандарды аралап, халықпен кездесу өткізіп жүр. Мақсат шалғайдағы тұрғындардың мәселесін дер кезінде шешу. Сондай-ақ басқосулардың бірінде суды 3 есе қымбат бағаға алып отырған диқандардың мәселесі көтерілді. Зерделей келе жекеменшікке өтіп кеткен канал иесінің су бағасын негізсіз қымбаттатқаны белгілі болды. Прокурорлардың актілері бойынша соттың шешімімен мемлекетке Жамбыл, Байзақ және Тараз қаласына қызмет көрсететін ұзындығы 45 шақырымды құрайтын гидроқұрылыс пен су құбыры желілері қайтарылды. Сондай-ақ қазсушар мекемесіне делдалдық ұйымдар арқылы суармалы суды өткізу фактілері бойынша қадағалау актілері енгізілді. Яғни қызметтерді шаруаларға 3 есе арзанға сатып алуға мүмкіндік беретін болады. Маңғыстау облысында 30-ға жуық жас ауыл шаруашылығы саласында бизнес бастау үшін жеңілдетілген несие алуға өтініш білдірді. Бизнес жобаларды арнайы комиссия қарайды. Мақұлданған жағдайда әр үміткер 5 миллион теңгеге дейінгі қаражатты 2,5%-пен ала алады. Мамандардың айтуынша, тұрғындар мемлекет қолдауының арқасында егін егіп, жылыжай шаруашылығын дамытып, 4 түлік басын көбейтуге ниетті. Таяуда еліміз бойынша жастарға арналған жеңілдетілген несие беру бағдарламасы басталғаны мәлім. Осы мақсатта мемлекет қазынасынан 29 миллиард теңге қарастырылған. Соның 815 миллион теңгесі Маңғыстау облысына бөлініп отыр. Кәсіпкер болам деген жігіттер, азаматтар, кәсіпкерлігі 5 жылдан аспаған болмаса жастар бізге келеді. Біз оларға толық түсінік береміз, консультация береміз. Одан кейін тізімдерін ұсынамыз, қандай құжаттар жинайтын сол құжаттармен бізге келеді. Біз оларды сараптаймыз. Заңгерлерді тексереді. Шамамен енді біз 163 адамға несие береміз деп отырмыз. Атырау облысында күнделікті тұтынатын 19 түрлі азық-түлік бағасына мониторинг жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ аймақтың тұрақтандыру қорында сақталған картоп, пияз, сәбіз, қырыққабат секілді өнімдер белгіленген бағада саудаланады. Әкімдік қосымша астықты өңірлерден 620 мың тонна бірінші сұрыпты ұн алдырды. Бұл күнделікті тұтынатын тағам түрлерінің бағасын реттеуге арналған шара.
19 әлеуметтік маңыз бар азық-түлік өнімдеріне қадағалап отырады. Енді біздің базардың әкімшілік тарапынан біздерде сол мысалға көтерме тасымалдаушылар бар, басқа да кәсіпкерлер бар, олардың әкелген азық-түлік өнімдеріне 10-15% артық сатпауын күнде қадағалап отырамыз. Апта сайын сенбі жексенбі күндері жәрмеңке ұйымдастырып жатыр. Біз оған өз тарапымыздан ықпал етіп, олардың бағалары 15-20% төмен. Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде әйелдер мәртебесі жөніндегі комиссияның 67-ші отырысы өтіп жатыр. Әлемдегі қыз-келіншектердің құқығы және олардың күнделікті тұрмысына қазіргі инновациялар мен технологиялар қалай әсер етті деген ауқымды тақырып әңгімеге арқау болды. Бұл маңызды шара наурыздың 17-сіне дейін жалғасады. Қазақстан делегациясын бастап барған цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш және өнеркәсіп министрі Бағдат Мусин елімізде осы бағытта атқарылып жатқан жұмыстар жайында баяндама жасады. Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтерінде өтіп жатқан сессияға әлемнің 190-нан астам мемлекетінен делегат қатысып жатыр. Үкіметтік емес ұйымдар, ғылыми сараптамалық қауымдастықтың белді өкілдері де келген. 67-ші сессияның тақырыбы цифрлық технологиялар мен инновацияларды пайдалану арқылы әйелдердің жағдайын жақсарту және мүмкіндіктерін кеңейту. Сессияны ашқан Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы Антонио Гуттериш гендерлік теңдік алшақтап барады. Әлі де әлемде әйелдерге қарсы қорлық азаймай отыр дейді. Ауғанстанда әйелдер мен қыздарды қоғамда адам санамайды. Көптеген жерде әйелдердің жыныстық және репродуктивті құқығы тапталып жатыр. Кейбір елдерде мектеп жасында қыздарды ұрлап кету, түрлі шабуылдардың құрбаны болу қаупі әлі бар. Гендерлік теңдік барған сайын алыстап барады. Ана өлімі өсуде. Жүктілік және босану кезінде әр 2 минут сайын бір әйел қайтыс болады. Инновация мен технологиялар қазақ әйелдерінің жағдайына қалай ықпал етіп жатыр? Бұл тақырыпта цифрлық даму министрі Бағдат Мусин баяндама жасады. Оның айтуынша, қазақстандық қыз-келіншектердің жағдайы жақсы. Мәселен, Астана хабта тіркелген 1000 компания болса, онда жұмыс істейтін азаматтардың 61% әйелдер. Астана хабтың ішінде 1000 компания тіркелген. 2018 жылы біз тіркеуді бастаған кезде әйелдер басқарған компаниялар бірең-сараң еді. Қазіргі таңда сол барлық 1000 компанияның ішінен 200-ден артығы 23%, яғни 1/5 бөлігі, ол 1/4 бөлігі деуге болады, олар әйелдермен басқарылады. Әлде әйелдер ол компанияларды құрған. Яғни жағдай бүгінгі таңда жақсарып келеді. Техникалық мамандық таңдайтын қыздардың да саны артқан. Бағдат Мусин былтыр Техорта бағдарламасы бойынша IT білім алу үшін 3000 ваучер таратылса, соның 30%-ын әйелдер алған дейді. Мына жылы да мен ойлаймын, 35-40% әйел азаматтар жүгінеді. Ол дегеніміз жалпы әйел азаматтар техникалық мынау профессияларға бет бұруы және жалпы мынау IT стартаптар құруы және цифровизацияның ішінде жұмыс істеуі бізде кеңінен тарап жатыр. Министрдің сөзінше, Қазақстан президенті жанындағы әйелдер істері жөніндегі ұлттық комиссияның белсенді жұмысының нәтижесінде әйелдерге цифрлық форматта қызмет көрсетуде де айтарлықтай жетістіктерге жеттік. Электронды үкіметті дамыту индексінде 193 елдің ішінде Қазақстан 28-ші орында тұр. Сонымен қатар сессияда Бағдат Мусин Орталық Азия елдерінің атынан бірлескен мәлімдеме жасады. Нұрбек Бекен, Хабар 24, Нью-Йорктан. Грекия тарихындағы ең үлкен темір жол апатынан кейін ел астанасында 40 мыңнан астам адам бас көтеріп көшеге шықты. Көлік саласында қызмет ететін ондаған мың маман шойын жолдардың жағдайына қатысты наразылық білдірді. Жұмысшылар апатқа дейін темір жолдағы оқылықтарды айтқан, алайда ешкім бұған мән бермеген. Шерушілердің сөзінше, бұл қайғылы оқиғаға бірінші кезекте жылдар бойы жалғасып келген немқұрайлық, инвестицияның болмауы мен кадр тапшылығы себеп. Айта кетейін, ақпанның 28 күні Грекияда 2 пойыз соқтығысып, 57 адам көз жұмды. Ұлыбритания үкіметі заңсыз көші-қонмен күресті күшейтпек. Арнайы әзірленген заң жобасына сәйкес Ла-Манш бұғазы арқылы корольдік аумағына қайықпен жеткен мигранттарға баспана беруге тыйым салынады. Премьер-министр Риши Сунактың айтуынша, егер заң қабылданса, босқындар бірден ұсталып, депортацияланатын болады. Билік өкілдерінің бұл мәселені басты назарға алуының себебі, соңғы кезде заңсыз мигранттар саны күрт көбейді. Тек былтырдың өзінде Ұлыбританияға қайықпен 45 мыңнан астам босқын келген. Десе де, Біріккен ұлттар
Сарайының босқындар жөндегі жоғарғы комиссары заң жобасын сынға алып отыр. Оның пікірінше, бұл тұйым жаһандық ұйымның босқындар мәртебесі туралы конвенциясына қайшы келеді. Сирияда тырысқаққа қарсы екпе-егу науқаны басталды, өйткені бұл инфекция атым тез тарап барады. 2022 жылдың қыркүйегінен бері 56 мыңға жоқ директор келген, 26 адам қайтыс болған. Осыған байланысты дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы мен ЮНИСЕФ жыл басында Сирияның солтүстік батысына 1,5 миллион вакцина жіберген болатын. Адамдардың көбі тазартылмаған су ішіп отыр. Бұл аурудың асқынуының бірден бір себебі. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша Сириядағы су тазарту қондырғыларының 3-2-сі істен шыққан. Ел жаңалықтарына оралсақ, Шығыс Қазақстан облысы Ұлан ауданының орталығы Қасым Қайсенов кентінде жаңа мектеп ашылды. Кең мектепті жергілікті тұрғындар көптен бері күткен еді. Осыған дейін аудан орталығында бір ғана мектеп болды. Қалаға жақын кент үшін бұл тым аз еді. Өткен жыл сайын халық саны артып, жалғыз білім беру мекемесі оқушыларға таршылық ете бастады. Енді бұл мәселенің түйіні шешілді. 320 орындық ғимарат заман талабына сай жабдықталған. 26 сынып бөлмесі, 4 шеберлік кабинеті, заманауи кітапхана мен спорт залы балалар үшін өте қолайлы. Қасым Қайсенов кентінде келесі жылы тағы 600 орындық мектеп салынады. Биыл Қарағанды облысында 10 мектептің құрылысы басталады. Соның бірі аймақ орталығының Күнгей шағын ауданында бой көтереді. Білім ошағы 600 оқушыға арналған. Бұған дейін шамамен 15 мыңдай тұрғыны бар ауданда бірде бір мектеп болмаған. Оқушылар 2 шақырымдық жерден келіп оқиды. Оның үстіне бұл маңда жарық жоқ, ал автобус аялдамасы алыс. Көліксіз ата-ана амалсыз такси жалдайтын. Бұл өзекті мәселені жергілікті тұрғындар жылдар бойы көтеріп келген еді. Күнгейде тұрғаныма 8-9 жыл болды. Мына жерге мектеп салып жатқанда бәріміз де қуаныштымыз, мектебіміз құтты болсын деп айтып жатырмыз ғой. Енді осы мектеп басқа жерлерде мектеп салынса, 15 мыңдай адамдар бар Күнгейге, осы бір ғана емес 3-4 мектеп керек. Мектептің құрылысы басталып жатыр. Облыстық бюджеттен 1 миллиард теңге бөлінді. Мердігер бүгінгі күні анықталды. Қазір енді құрылыс жұмыстары, қазба жұмыстары басталып жатыр. Бұл мектепті біз енді келесі жылы амандық болса 1-ші қыркүйекте тапсыруға жоспарлап отырмыз. Осы атқа ақпараттар легі осындай, келесі эфирде жүздескенше.